Кадрлық ауыс-түйіс Атырау облысы әкімінің жаңа орынбасары тағайындалды. Қазақстан Республикасы Президенті әкімшілігінің келісімімен қызметіне кіріскен лауазым иесін өңір басшысының өзі активке таныстырды. Нариман Бақтылын білікті басшы, жұмыс тәжірибесі мол азамат ретінде осы лауазымға лайықты деп есептеймін және оған зор сенім артып отырмын, деді Махамбет Досмұхамбетов. Нариман Таушев 1967 жылы Атырау облысының Құрманғазы ауданына қарасты Еңбекші ауылында дүниеге келген, білімі жоғары. Батыс Қазақстан ауыл шаруашылық институтының ауыл шаруашылық өндірісінің экономист-ұйымдастырушы мамандығы бойынша үздік бітірген. Сондай-ақ Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетін құқықтану мамандығы бойынша аяқтаған. Еңбек жолын 1993 жылы Орал қаласы бойынша мемлекеттік салық инспекциясының салық инспекторы болып бастаған. 2020 жылдың наурыз айынан бастап бүгінге дейін Атырау облысы бойынша Тексеру комиссиясының төрағасы лауазымында еңбек етіп келді. Сондай-ақ Атырау облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімі Махамбет Досмұхамедов актив жиынында бұл лауазымға Айгуль Әж Ғалиеваны сайлады. Ол бұған дейін облыс әкімінің орынбасары қызметін 10 жылдан астам уақыт бойы абыройлы атқарды. Айта кетейік, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен мемлекеттік қызметшілерге ротация жүргізу қағидаларына өзгерістер енгізілген болатын. Аталған жарлыққа сәйкес 2021 жылдың 1 қаңтарында бір лауазымды басқарып отырғанына 8 және одан да көп жыл болған мемлекеттік саяси қызметшілер міндетті түрде ротациялану керек. Осыған байланысты Әж Ғалиева Айгуль қызы Қазақстан Республикасы Президенті әкімшілігінің келісімімен Атырау облысы әкімінің орынбасары лауазымынан босатылды. Ауыл шаруашылығы басқармасына да жаңа басшы келді. Бұл қызметке Саламат Аман тағайындалды. Ол осы уақытқа дейін бірқатар жауапты жұмыстарды атқарып келді. Алдағы уақытта да ауыл шаруашылығы басқармасына тың бастамалармен жаңаша серпін әкеледі деп ойлаймын, дейді Махамбет Досмұхамбетов. Өмір дерегіне тоқталсақ, ол 1983 жылы Атырау облысы Індер ауданында дүниеге келген, білімі жоғары. Халил Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетін экономика, Қазақ гуманитарлық заң университетін құқықтану, Атырау мұнай және газ институтын мұнай және газ ісі мамандықтары бойынша бітірген. Еңбек жолын 2005 жылы Атырау облысы ауыл шаруашылығы департаментінде қаражат және несие саясаты бөлімінің бас маманы қызметінен бастаған. Бүгінге дейін түрлі жауапты лауазымда болған.